Боксермын. Сразу маңыздысынан бастайын: күш, мықтылық, шыдамдылық, еңбекқор, жеңімпаз. Иә, бұның барлығы менде бар деп ойламаймын енді, бірақ бір білетінім: мен боксермын, красавчик боксермын. Атым Нұрболат. Бұның барлығы қалай басталғанын қазір сендерге айтып беремін. Барлығы фильмнан басталды, «Рокки» деген фильмнан. Мен соны түнде қарап отқанда, басыма бір ой келді: «Давай, боксер боламын» деген. Сол ой келген соң, мен сразу отжимание жасап бастадым. Уже бес рет отжаться еткеннен кейін демалдым. Бүгіндік кеш деді, а то слишком качок болып кетемін. Келесі күні мен ерте тұрамын деп, кешкі обедте тұрып қойдым. Енді кәрі үш рет отжимание жасайын деп шештім, себебі кешегіден қатты шаршадым. Бүгінгі план менде: жаттығу. какой то отжимание бұған көмектеспейді. Жоқ, жоқ, мен магазинге барып, банан мен жұмыртқа сатып алдым. Өзіме жұмыртқа пісірдім. Нағыз спортсмен болсаң, нағыз спорттың тамағын жеу керек, ал менде чемпионның тамағы. Бананды жұмыртқаға қостым, хотя бұны жұмыртқадан кейін жеу керек еді. В общем, мен солай тамағымды жеп болдым. Енді тренировка. Тренировка бастайын десем, ішім ауырып кетті. Вроде бірдеңені че то дұрыс істемедім ау. Тренировкадан кейін жеуім керек еді тамақты. Ладно, зато шыдамдылық бар менде. Мен разминка жасадым, потом жаттым, потом қайта разминка жасадым, сосын кішкене телефонда отыра тұрдым. Бір қарасам, үйімде ұруға арналған перчатка бар екен. Кімдікі екен? Кімдікі болса да, маған керек керек. Мен бір спорт жасайтын жерді бір ағайдан сұрап, жалдай тұрдым. И содан кейін нағыз тренировка басталды. Мотивация қосып қойып, жаттықтым: 10 круг пробежка, отжимание, пресс. Все, денем қызыған сияқты. Мен перчатканы кидім, Ютубтан ұрудың бірінші тактикасын қарадым, соның барлығын қайталауға тырыстым. Содан бері мен осы жердемін. Көп опыт бар енді менде. Біреудің тренері боламын ау деп, өзімнің досымды шақырдым. Оған бірнеше прием үйреттім. Екеуміз спаррингке шықтық. Ол мені ұтты. Да ну нафиг, хорош, красавчик. Менің көзімде жас аға бастады. Ұстаздан шәкірт озар деген осы ма, ағайын? Все, давай, боссың. Ема, Нұрболат позор болды ғой мынау. Енді бірге бір дұшпанмен қырыламын. Ол маған қарады, мен оған қарадым, и басталды.